Барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Жандос KZ. Қалайсыңдар достар? Короче, бүгін біз Idle Simulator деген ойынды ойнайтын боламыз. Бұл ютубердің тайкыны деуге де болады, Roblox'та болады ғой, тайкын деген сондай деуге де болады. Видео басталмас бұрын әрине лайктарыңызды басып кетіңіз және біздің арнамызға тіркеліңіз. Көп-көп рахмет. Ал біз ойынымызға кеттік. Короче, достар, міне ойын басталды. Біз мына компьютерді басып тұруымыз керек, сол кезде ақша түседі. Так, мынаны басамыз. Болды. Айтпақшы достар, қазір реклама шыққан кезде бірден стопқа қоямын, сол кезде мән бермей ақ қойыңыздар. Так, мынаны басып тұрайық. 17 доллардан түседі. Біздің компьютеріміз ойбай-ау. Ғой достар, мына системный блок уж бұзылайын деп тұр. Менен қайталап ойнасаңыздар болады. Аты Idle Simulator достар. Өте қызық ойын. Мен осы ойнаттым. Бұрында ойнап көрген, бұрында ол. Так, мен улучшить етіп тастайық. Мыш аламыз. Мен новый біздің тышқанымыз. Так, ночник. Мынау некінен жаман ночник. Менікі әдемі ғой достар. Кәдімгі. Так, әкеші ақшаңды. Так, болды. Стримде отырмыз. 334 доллардан түседі. 34 доллар қанша болады достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Так, улучшить етіп тастаймыз. Так, бізде 11 подписчик, 200 андай көрермен. Мә, менде де сондай болады саған. Так, бұл жер енді біз стримде отырмыз ғой. Бірақ шын өмірде дейді да. Секретный вал дейді. Спасибо, следующий вопрос дейді. Как вы относитесь к хейтерам? Банға беремін да хейтерлерді. 3 подписчик қосып берді. 14 подписчик. Біз әлі 10-ға жетпей жатырмыз. Уже ол 14 подписчик қылып алған. Так, клавиатураны өзгертеміз. Ақша түсіретін затты басып. Так, достар, короче, мен қазір істеп болғаннан кейін жалғастырамын. Так, короче, достар, біз қайтадан стримге келдік. Нужно ли быть хорошим игроком, что стримером? Конечно, сөйтемін да мен. Стример деп жазып тұр міне. Как долго вы смогу играть? Мен 10 подписчик келгенде стрим жасаймын ғой, достар. Мен жай баса салдым. 9 подписчик және 8000 теңге қосып берді. Тез, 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 бас, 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 бас. Так, 24 секунд қалды бітуіне. Осы жерді басып тұру керек, достар, короче. Так, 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 бас, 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 бас. Арасында басылмай қалады енді. Так. Болды, стримнен кетті. Жаңа микрофон алдым. Стул керек емес, нормальный стул ғой. Бізге системный блокты өзгерту керек, және мониторды өзгерту керек. Сол екеуі болса болды. Так, мынаны бас. 16 мың. Бірақ оны мен получить еткен жоқпын. X-ті баса салдым. Так, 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 жарылып кетпесе болғаны. Ой, бұл рекламамен екен ғой. Достар, осы ойын ұнап жатыр ма? Комментарийға жазып кетіңіздер. Ұнаса келесі бөлім шығарам. Так, қазір осыдан бұрын, достар, Майнкрафттың выживанияның екінші бөлімі шығады. Сол қызық болды, достар. Кіріп қарап кетіңіздер. Так, бол, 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 бас, бас, бас. 1000 ақ теңге беріп тұр ма? 1000 теңгені қайтемін маған. Так, монитор. 40 мың жинап алайықшы. Әлде өзгерте салайын ба? Өзгерте салайыншы. О, достар, мынаны қараңыздар. Әдемі монитор ғой. Так, достар, реклама қарап болғаннан кейін жалғастырамын. Короче, достар, мен реклама қарап болдым, міне енді жалғастырайық. 34 доллардан береді. Так, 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 бас, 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 бас. Бізге ақша керек, ақша, ақша, және де ақша керек. Онда системный блок алған кезде жалғастырайын ба, әлде ойнай берейін ба, достар? Мә, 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 мә. Ух, басылған жоқ па? Қорқып кеттім ғой кәдімгідей. Так, достар, 19 мың жиналды. Стопқа қойған жоқпын, бірақ айтып отырмын да, 19 мың жиналды деп. Тез-тез басу керек бізге. Ақша көп керек. Осылай күнде 34 доллардан түскен кезде арман болмайтын еді ғой. Системный блокты да басқан кезде не істейді? Бірақ монитор ыңғайлы маған. Так, 35 мың керек бізге. 35 мың тез жинау керек. Так, онда стопқа қоямын. 35 мың жинағаннан кейін кездесемін. Так, короче, достар, біз мынандай стримге келдік. Өтірік-өтірік баса берейінші. Надоело уже алатын сұрақтарынан өтірік-өтірік баса береміз. Ұзақ уақыт болмады, но не ғой? 339 көрермен. Мә, бізде 1000 көрермен, көруші болды, достар. 59 подписчик. О, нормально. О, 35 мың болып тұр ғой, достар. Системникті аламыз ба? Кеттік. Болды, алдық, достар. У, күшті, қандай күшті мынау. Так. Жалғастыра берейік. Мынаны істей берейік. Так. Улучшить тастайық. 12 кейін жалғастырамыз. Так, короче, достар, міне келдік. Бәр болды, стрим аяқталды. Енді 17 доллардан береді. Ей, рахмет донатыңа, бауырым. Енді біз наушникті улучшить етіп тастаймыз. Менікі қызыл. Так, так, так. Мышь. Ой, басылып кетті, достар, қазір жалғастырамын. Так, достар, осымен видеоны аяқтайын. Мен уже шаршап кеттім. Ұнаса лайк басамыз, арнаға жазыламыз. Сіздермен бірге болған мен Жако KZ. Қош, сау болыңыздар.